Барлығына сәлем, құрметті пайдаланушылар. Бүгін біз Білім класс платформасында әкімшінің жаңа оқу жылына контингентті қалай құруға болатынын талдаймыз. Бұл функция тек әкімшілер үшін қолжетімді екенін ескеріңіз. Біріншіден, платформаға кіріңіз. Содан кейін сол жақ мәзірде мектепті басқару, мектеп апталары бөлімін ашыңыз. Оқу жылдары қойындысын таңдаңыз. Бастау үшін басталмады мәртебесімен белгіленген оқу жылын табыңыз. Бастау батырмасын басыңыз. Мектебіңізде аяқталмаған жеке оқыту бағдарламалары болса, сіз жаңа оқу жылын бастай алмайсыз, немесе алдыңғы оқу жылын аяқтай алмайсыз. Сіз оларды жабуыңыз керек. Ол үшін сол жақ мәзірде мектепті басқару, оқушылар және сыныптар бөліміне өтіңіз. Оқу бағдарламасы батырмасын басыңыз. Толығырақ бағандағы жасыл көрсеткі бойынша өтіңіз. Оқу бағдарламасын аяқтау батырмасын басыңыз. Модельді терезеде мәліметтерді толтырып жіберу керек. Жеке оқыту бағдарламасы бетіндегі әрбір оқушы үшін әрекетті қайталаңыз. Барлық жеке оқыту бағдарламаларын аяқтағаннан кейін, сол жақ мәзірде мектепті басқару, мектеп апталары бөлімін ашыңыз. Оқу жылдары қойындысын таңдаңыз. Басталмады мәртебесімен белгіленген оқу жылын табыңыз. Бастау батырмасын басыңыз. Модельді терезеде әрекетіңізді растаңыз. Енді оқу жылының мәртебесі қалыптастыру жүріп жатыр болып өзгерді. Толығырақ бағанында бөлімге өту батырмасын басыңыз. Сізде оқушыларды келесі жылға шығару және көшіру беті ашылады. Онда барлық параллельдер кему ретімен көрсетіледі. 11-ші сыныптан 0-ге дейін. Сіз әр сыныптағы оқушылардың тізімін көре аласыз. Әрекеттер бағанында оқушы мәртебесін таңдауға болады. 11-ші сыныптар үшін қолжетімді мәртебелер. Түлек, мектептен шығарылу керек оқушы. Қайта оқыту, 2-ші жылға қалатын оқушылар. Оқушының мәртебесі қайта оқыту болса, ол автоматты түрде 2-ші жылға қалады. Сыныпты мектептен шығару үшін сыныпты шығару батырмасын басыңыз. Модельді терезеде әрекетіңізді растаңыз. 10-шы, 9-шы, 8-шы, 7-шы, 6-шы, 5-шы, 4-шы, 3-шы, 2-шы, 1-ші сыныптар үшін қолжетімді мәртебелер. Көшу, оқушыны жоғары сыныпқа ауыстыру. Сыныптарды көшіру барысында сынып жаңа оқу жылында сол литерамен үстінен бір сынып қосылып көшіріледі. Мектептен шығару, оқушыны мектептен шығару. Оқушының мәртебесі мектептен шығару болса, ол автоматты түрде мектептен шығарылады. Ол оқушы жазда мектептен шығарылған жағдайда қойылады. Қайта оқыту, 2-ші жылға қалатын оқушылар. Оқушының мәртебесі қайта оқыту болса, ол автоматты түрде 2-ші жылға қалады. Сыныпты көшіру үшін сыныпты аудару батырмасын басыңыз. Модельді терезеде әрекетіңізді растаңыз. Нөлінші сыныптар үшін қолжетімді мәртебелер. Көшу, оқушыны жоғары сыныпқа ауыстыру. Мектептен шығару, оқушыны мектептен шығару. Сізде оқушыларды келесі жылға шығару және көшіру беті ашылады. Онда сіз 9-шы сыныптан 10-шы сыныпқа, 0-ден 1-ші сыныпқа ауыстырылған және қайта оқуға қалған оқушылар кестесін көресіз. Кесте келесі ақпараттан тұрады. Аты жөні, оқушының аты жөні. Алдыңғы оқу сыныбы, оқушы бұрын оқыған сынып. Іс-әрекет, оқушының қай сыныпқа көшірілетінін таңдау керек баған. Тізімде қажетті сынып болмаса, жаңа сыныпты құрыңыз. Ол үшін параллельді, литераны, оқу тілін таңдап, сыныпты қосу батырмасын басыңыз. Сіз қосқан сынып тізімде пайда болады. Әр оқушы үшін әрекет бағанында қажетті сыныпты таңдап, жіберу батырмасын басыңыз. Оқушы құрылған сыныпқа ауыстырылады. Егер сіз оқушының сыныбын таңдаудан қате жіберген болсаңыз, оны оқу жылының қалыптастырылуын аяқтағаннан кейін оқушының жеке іс парағында керек сыныпқа ауыстыра аласыз. Құттықтаймыз! Сіз жаңа оқу жылы үшін контингентті сәтті құрдыңыз. Жаңа оқу жылындағы жұмысқа ауысу үшін жаңа оқу жылында жұмысты бастау батырмасын басыңыз.